Жасанды интеллект шектен шығып отырған сияқты. Мынау сурет жасаудың ең күшті нұсқасы Flux Pro. Мұнда жасалған суреттердің жасанды екенін аңғару мүмкін емес. Қазір сіздерге оның қаншалықты күшті жұмыс істейтінін көрсетемін. Ол үшін біз ең алдымен Chat LLM-ге кіреміз. Бұл нарықтағы ең үздік агрегаторлардың бірі. Функциясы орасан көп. Маған бірақ дәл қазір керегі сурет генератор бөлімі. Яғни ол жерден біз Flux Pro-ны ашып, промпт ретінде «көшеде кепка киіп, өзін өзі камераға түсіріп тұрған жігіт» деп жазамыз. Соңында арнайы бір файл типін, яғни фильтр типін қосамыз. Сонда сурет, яғни таза телефонмен түсірілгендей табиғи шығады. Генерация кнопкасын басамыз. Міне, нәтиже. Қараңызшы, қаншалықты шынайы. Енді қызық үшін осы суретті бірден Chat LLM-де бейне генераторы арқылы жандандырып көрейік. Ол жерде жеті түрлі нұсқа бар, бірақ маған Kling AI қаттырақ ұнайды. Суретті жүктеп, «осы суретті жандандырып бер» деп промпт жазамыз. Сәл күтеміз. Көз алдыңызда сурет видеоға айналды. Расымен де, бұл нағыз телефонмен камераға түсірілген видео сияқты шынайы көрініп тұр. Ақпарат ұнаған болса, маған тіркеліңіз және де видеоны достарыңызбен бөлісіңіз.